солтүстік Қазақстан инвестициялық климаты қолайлы аймақ. Бірнеше жыл бұрынғы бұл гипотеза аксиомаға айналды. Алдағы 5 жыл ішінде өңір бойынша 75 әлеуеті жоғары жоба жүзеге асырылады. Аталған мақсатқа 1,8 триллион теңге бағытталмақ. Жоспар ауқымды, бірақ дәл қазір атқарылып жатқан шаруа да ауыз толтырып айтарлықтай. Мәселен, ауыл шаруашылығы секторына инвестиция құю бойынша біздің аймақ көшбасшы. Бүгінде аграрлы сала бойынша бақандай 26 жоба қолға алынып, жақын арада іске қосылады. Выделены целевые средства на поддержку аграрного сектора. Облысты дамытудың кешенді жоспары аясында инвестжобаларды іске асыруға қосымша 15 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде аграрлы саланың 6 бағыты бойынша 17 жобаны қаржыландыру мүмкіндігі туды. Импорт алмастыру мақсатында 2 қос фабрикасының құрылысы жүріп жатыр. Біреуі Аққайын ауданында орын теппек. Қазір Европадан қондырғылар жеткізіліп, нысан тұрғызылуда. Бастапқы уақытта жылына 2000, кейін 5000 тонна бройлер еті өндірілмек. Екінші кәсіпорын Қызылжар ауданына қарасты Новокаменка селосында орналасады. Бүгінде өндіріс ошағының іргетасы қаланыпты. Жоспар бойынша қыркүйекте жұмысын бастайды. Қос зауыт іске қосылғанда өңірдің құс етіне деген сұранысы толық қанағаттандырылмақ. Сүт өнімдерінің қажеттілігі де 100%-ға жабылмақ. 35 молочно-товарных ферм. Республика бойынша 35 сүт товарлы ферма іске қосылды. Оның әрбір үшіншісі, яғни 12 кәсіпорын, біздің өңірде тұрғызылған. Қазір 16 өндіріс ошағының құрылысы жүргізіліп жатыр. 10 ферманы жыл соңына дейін қолданысқа тапсырамыз. Сәйкесінше, жиналатын ғана емес, өңделетін сүттің де көлемі артады. Қазір Еуразиан Милк пен Масладел серіктестіктері жаңғыртудан өтіп жатыр. Соңғысында ауқымды шаруаға 5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Аппараттар жеткізіліп, іске қосылуда. Модернизациялау жұмыстары аяқталғанда, кәсіпорын 8 жаңа сүт өнімін шығаратын болады. AMC Агрода қажетті қондырғыларды әкеліп, серіктестік шошқа кешенін кеңейту жұмыстарын тамыз айында тәмамдайды. Өндіріс ошағының жылдық қуаттылығы 10 мың тонна етті құрамақ. Бұл ел бойынша ең ірі шошқа кешендерінің бірі ретінде танылып отыр. Туо зеленый север, город Петропавловск. Радугаға қарасты Зеленый Север серіктестігі де инвест жобаны қолға алды. Кәсіпорын жылжай кешенінің құрылыс жұмыстарына кірісті. 5 миллиард теңге көлемінде қаржы қойылмақ. Жылына 1300 тонна қияр, 1460 тонна қызанақ пен 170 тонна салат өсіріледі. Осылайша көкөністердің өңірдегі бағасын төмендетуге септеспек. Қуантарлық жаңалық тайынша май зауытында да бар. Өндіріс ошағы өткен жылы майды терең өңдеуге арналған цехтің құрылысын бастады. Бүгінде монтаждау жұмыстары өз мәресіне жетіпті. Нәтижесінде кәсіпорында өңделетін майдың көлемі 15%-ға ұлғаяды. Үстіміздегі жылдың маусым айында май экстракциялы зауытының құрылысы басталды. Жобаны іске асыруға 15 миллиард теңге инвестиция құйылды. Жылына кәсіпорын 370 мың тонна шикізат өндейтін болады. 200-ден аса жерлесіміз екі қолға бір күрекпен қамтылмақ. Екі бірдей кәсіпорынның арқасында өңірде өсірілетін майлы дақылдардың 90% өңделмек. Бүгінде көрсеткіш тек жартысын ғана құрайды. Астықтың қалған 50%-ын шикізат күйінде экспортқа жөнелтіп, біраз пайдадан қағылудамыз. Биылғы инвестициялық жобалар бір жолға қойылды. Енді келесі жылға дайындалу қажет. Аудан әкімдері ірі аграрийлермен сөйлесіп, болашақ сүт тауарлы ферманың жоспарын дайындаңыздар. Қаржыландыру бойынша мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Біздің мақсатымыз барлық елді ауыл шаруашылығы тауарларымен қамтамасыз ету. Бұл қолымыздан келеді. Биыл өңірдің өндіріс саласында 10 инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Аталған мақсатқа 38 миллиард теңге құйылыпты. Солтүстік қазақстандықтар көптен күткен кәсіпорынның бірі өз жұмысын биыл бастамақ. Класс компаниясы солтүстік Қазақстан жерінде алғашқы комбайнын жинады. Орақ науқанына дейін техниканың 92-сін құрастыру көзделіп отыр. Бұл туралы әлеуеті жоғары инвест жобалар талқыланған жиын барысында айтылды. Тез дайындалатын азық-түліктен бастап, пластик пен сабынға дейін Радуга серіктестігі заман талабына жылдан бейімделетін компаниялардың бірі. Жергілікті инвестор тауар аталымын жылда кеңейтіп, санын 50-ден асырды. Өндіріс ошағы мұнымен тоқтап қалар емес. Кәсіпорын қағаз фабрикасын іске қоспақ. Қазір болашақ зауыттың нысаны қалыпқа келтірілуде. Жоба жұмысын бастағанда дүкен сөрелерінде солтүстік Қазақстанда жасалған брендімен майлық, гигиеналық және кеңсе қағаздары пайда болады. Арнайы экономикалық аймағына қосылуға ниет білдірген инвесторлар қатары көбейіп жатыр. Петропавлда орауыш және пигменттелген қағаз шығаратын зауыт ашу көзделген. Бұл қазақстандық қытайлық жоба болады. Кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 100 мың тоннаны құрамақ. Өндіріс ошағын іске қосуға 15 миллиард теңге құйылып, 100 жаңа жұмыс орны ашылады. Фабрика ретінде тұралап қалған нысан таңдалды. Ғимаратты жаңғыртудан өткіземіз. Қазір жобалық сметалық құжаттама әзірленуде.
Қызылжар арнай экономикалық аймағы 2019-да құрылды. Бірнеше айдан соң бірегей жобаның жемісін көреміз. Класс неміз компаниясы біздің өңірде алғашқы комбайнын жинады. Орақ науқанына дейін кәсіпорын 92 техника құрастыруды жоспарлап отыр. Зауыт іске қосылғаннан кейін ауыл шаруашылығы паркін жаңартуға мүмкіндік тумақ. Тауардың құны біздің аграрийлер үшін едәуір төмен болады. Әрі шетелдік техниканы жөндеу үшін механизаторлар бөлшек іздеп әлек болмайды. Өңірде құрылыс материалдарына қатысты мәселені бір жақты етуде қолға алынды. Қазір газоблок пен плита шығаратын зауыттың құрылысы аяқталуға жақын. Қытайдан қажетті қондырғылар жеткізілуде. Монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Автоклавты газобетон өте сапалы және берік. Нарықта сұранысқа ие. Болашақ кірпіш зауытында да қондырғыларды монтаждау жүргізіліп жатыр. Қызылжар ауданындағы өндіріс ошағы үстіміздегі жылы іске қосылмақ. Жобаны жүзеге асыруға 1,5 миллиард теңге инвестиция құйылды. Кәсіпорында тәулігіне 150 мың дана кірпіш шығарылады деп жоспарланған. Осылайша жергілікті компаниялар сұранысының 30% өтейтін болады. Құрылыс демекші өлкеде баспана мен әлеуметтік маңызы бар нысан салу қарқынды жүріп жатыр. Продолжается строительство нового учебного лабораторного. Қозыбаев университетінің жаңа оқу корпусының құрылысы жалғасуда. Бағытталған 7,9 миллиард теңгенің 3,3 миллиарды игерілді. Бүгінде 11 қабатының 8-і бой көтерген. Жұмыс ағымдағы жылдың 90-ында аяқталмақ. 1200 орынға арналған 2 жатақхананың жобалық сметалық құжаттамалары әзірленді. Жоба қазір сараптамадан өтуде. Өткір тұрған жол мәселесін шешу үшін биыл 24 миллиард теңге бөлініпті. Жөндеу жұмыстары мен облыстық маңызы бар 700 шақырым қамтылады. Деньги идут быстрее, нежели чем подготовка проектно-сметной документации. Бізде ұзақ уақыт бойы шешілмей келе жатқан проблема бар. Жол салып, су өткізіп, әлеуметтік маңызы бар нысандарды қалыпқа келтіруге бюджеттен уақытылы ақша бөлінеді. Бірақ жобалық сметалық құжаттамасы дайын болмай жатады. Конкурстар 90 айында өткізілуі тиіс. Қазір жаздың бел ортасы болды. Кейбір жөндеу жұмыстары бойынша әлі күнге дейін байқау ұйымдастырып жатырмыз. Салдарынан құрылыс және жөндеу процестері айтарлықтай тежеледі. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов аудан әкімдері мен жауапты басқарма мамандарына мәселені ретке келтіруді тапсырды. Облыстық әкімдік отырысында сумен қамту мәселесі талқыланды. Ауылдағы ағайынды таза ауыз сумен қамту күні бүгінге өзектілігін жоғалтқан жоқ. Өңірде бұл бағытта біраз іс тындырылған. 2011 мен 2020-ның аралығында 2,4 шақырым жерге құбыр тартылды. Бұл бағытқа 47 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Нәтижесінде сапалы тіршілік нәрі 62 елді мекенге жетті. 259 ауылда ауыз сумен жабдықтау жетілдірілді. Бүгінде 248 мың тұрғыны бар аймақтағы 402 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. 2020 году на водоснабжение направлено 6,5 миллиардов тенге. Өткен 2020 жылы сумен жабдықтауға 6,5 миллиард теңге бағытталды. Нәтижесінде ұзындығы 335 шақырымды құрайтын желі жаңғыртылып, 3000-ға жуық тұрғын үйге таза ауыз су тартылды. Бүгінде өңірде ауыл халқының сапалы тіршілік көзімен қамтылу деңгейі 82%-ға жетті. Ал 51 мың тұрғыны бар 233 ауыл ауыз судан таршылық көріп отыр. Биыл тіршілік көзіне қол жетімділікті арттыру үшін 11 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталған екен. Бұған 174 шақырым желі жөндеу көрмек. Яғни бір жылдың ішінде тағы 49 елді мекен таза ауыз сумен қамтылады. Айта кетейік, бүгінде облысымыздағы 233 елді мекен топтық су құбырына тәуелді. Осы ретте топтық желілердің тұрақты жұмыс істеуі аса маңызды, деді өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов. Өңірдегі топтық су құбырларының ұзындығы 3077 шақырымды құрайды. Ауқымды жүйені жаңғыртып тұруға бюджеттен жыл сайын қомақты қаражат бөлінеді. Алайда жүктелген міндет кейде дұрыс орындалмайды. Салдарынан ауылдағы ағайын жылдап сапалы ауыз су күтуге мәжбүр. Сакалов топтық су құбырының құрылысы 2018 жылдан бері созылып келеді. Мердігер жауапсыздық танытып отыр. Өз міндетіне жүрдім бардым қарайтын серіктестікпен не себепті әлі күнге дейін келісім шарт бұзылмаған? Соответствующая работа должна была быть проведена. Работы нету. Люди воду ждут. Ничего не делается. И комитет водного хозяйства, РГП тоже никаких мер не предпринимает. Өңір жетекшісі бұл мәселенің шешімін бақылауға алып реттеуді тапсырды. Сондай ақ жиын барысында жуырда ғана іске қосылған екінші кезектегі Пристоу су топтық құбырына қатысты сөз қозғалды. 20 күн бұрын қосылған су құбыры жақсы жұмыс істеп тұр, деді Есіл су филиалы директорының міндетін атқарушы Никита Забавин.
реконструкция Пресновского группового водопровода. Екінші кезектегі Преснов су топтық құбырының іске қосылының нәтижесінде 18 елді мекенге су жетті. Қазір ауыл тұрғындары тіршілік көзін үйдің ішіне дейін тартып жатыр. Ал бірінші кезектегі Преснов су топтық құбырын жаңғыртуға келетін болсақ, тиісті жұмыстар басталып кетті. Ешқандай мәселе туындап жатқан жоқ. Бұл шаруа 2022 жылға дейін толығымен аяқталуы тиіс. Нәтижесінде 20 мың тұрғын сапалы ауызсумен қамтылады. Әкімдік отырысында тағы ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы талқыланды. Биыл түлектер үшін маңызды сынақ өзгеше форматта өтті, яғни электронды түрде. Жастардың тестілеуді өзі тіркелген учаскеден бөлек ел бойынша кез келген қосында тапсыруға мүмкіндіктері болды. Бұл ретте 200-ден астам солтүстік қазақстандық түлек сынақты Көкшетау қаласында тапсырыпты. Сондай-ақ үстіміздегі жылы тест толтыруға сыныппен емес түлектің өзі жалғыз кіруіне рұқсат етілді. Еще одним новшеством, положительно повлиявшим на... Жаңашылдықтың арқасында түлектер тестілеуді 2 ай ішінде тапсыралды. Естеріңізде болса, бұрын емтихан 3 күнге ғана созылатын. Сондай-ақ 11-ші сынып оқушыларына сынақтан бір емес 2 рет өтуге мүмкіндік берілді. Осылайша грант ойнатылатын конкурсқа түлектер алғаны ең жоғарғы нәтижесін ұсынды. Жалпы үстіміздегі жыл 2,5 мың теріскейлік түлек маңызды сынақтан өтті. 38-120-дан астам ұпай жинаған, 301-і 100 ұпайдан асырған, 195 оқушы сынақтан сүрінген. Сөз соңында айта кетейік, биыл жергілікті университет пен колледждерге 4,5 мың грант бөлінген. Облыс әкімі тұрғындарды онлайн қабылдау өткізді. Самат Нұрманов Гагарин көшесіндегі 6 және 6 айылдардың тұрғындарының атынан өтініш жасады. Оларға 2015-2016 жылдары жалдамалы үйлерден 5 жылға пәтер берілді. Осы мерзім ішінде отбасы банкінде бастапқы жарнаны жинап баспаналы болулары керек еді. Көпшілігі бұл мүмкіндікті пайдаланды. Алайда 20 шақты тұрғын әлі күнге дейін пәтерлерін босатқан жоқ. Енді олар жалға алу мерзімін ұзартуды сұрайды. Лица, которые еще продолжают проживать в этих жилищах. Жалдамалы пәтерлерде тұрып жатқандардың басым бөлігі отбасы банкіндегі шоттарында кемінде 1,5 миллион теңге жинады. Алайда олардың басым бөлігі әкімдіктің кезегінде тұрмағандықтан мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, арзан пәтерлерге қол жеткізе алмайды. Қалғандары олар үшін өте қымбат. Сұрайтынымыз, жалға беру мерзімі тағы 1-2-3 жылға дейін ұзартсаңыз. А что касается, значит, ну, продления договоров? Сіздермен келісім шартының мерзімін заң бойынша ұзарта алмаймыз. Пәтер кезегінде тұрмағандар отбасы банк шаңырақ бағдарламасымен емес, басқа банктерде жүзеге асып жатқан 7-20-25 бағдарламасына қатысып баспана мәселесін шеше алады. Банк өкілдері бұл тұрғындарға тиісті түсіндіру жүргізіңіздер. Қуандық Таласпаев облыста отбасылық фермалардың негізінде ауыл шаруашылықпен айналысам деушілерді оқыту курстарын ашпақшы. Жобам бойынша Петропавл маңында бірнеше отбасылық ауыл шаруашылығы фермасын құрып, бұл салаға қызығушылық танытқандарды 1-2 айдай шаруашылық жүргізудің қырсырына үйрету. Қазір ауыл шаруашылығы өнімдері нарықта үлкен сұранысқа ие, мемлекеттен қолдау да бар. Алайда бұған дейін мал ұстап көрмегенге бұл салада кәсіп бастау қиын. Осындай адамдарға көмектессек дейміз. Компания, которая взяла... Жуырда қабылдауымда Біріккен ұлттар ұйымының өкілі болып, сіздің жобаңызға ұқсас жобаны іске асыру үшін қолдау сұрады. Біз қарсы емеспіз. Аппарат басшысына беретін тапсырмам Қуандық Таласбаевты сол ұйыммен байланыстырып, ортақ жоба құруға септесіңіздер. Кәсіпкер Азамат Тілеубергеновтің ауыл шаруашылығы басқармасына өкпесі қара қазандай. Оның компаниясы 2018 жылдан бері дақыл тұқымының сапасын сараптаумен айналысып келеді. Биыл мемлекеттік тапсырысты Агролаб кәсіпорны жеңіп алды. Азамат Тілеубаевтың айтуынша, басқарма тендерді дұрыс өткізбеген, ал жаңа компания жұмысын тиісті деңгейде орындамай жатыр. Конкурсқа қатысқандардың өтініштерін қарау барысында біз Агролаб компаниясының қажетті құзыры жоқтығын, бұл жұмысты орындай алатын тиісті мамандардың жоқтығын байқадық. Мысалы, конкурс 12 лоттан тұрады. Әрқайсысында кем дегенде бір сарапшы қажет. Бұл компаниядан небәрі 7 сарапшы. Олардың басым бөлігі университетті жаңа бітірген жас мамандар. Бұл мәселе бойынша облыс әкімі тиісті органдарға тапсырма беріп, мән-жайды анықтауды, қажет жағдайда тергеу шараларын бастауды ұсынды. Өңірге жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаттары Петропавл электротехникалық зауытында болды.
Бұл бұрынғы МЛД, қазіргі Петропавл электротехникалық зауыты. МЛД-дан мұнда тек 4 қабырға мен шатыры ғана қалған. Ондаған жыл бойы тұралап, әбден көнерген ғимаратты қазір тану қиын. Инвесторлар қалыпқа келтіру жұмыстарына 2020-ның мамырында кірісіпті. Ұзақ уақыт бойы жиналған қоқысты шығарған, қабырғалар мен төбесін бекіткен, қаспеті мен терезелерін ауыстырып бетоннан еден құйған. Аталған шаруаға 3,5 миллиард теңге қаржы құйылыпты. Ал жалпы инвестиция көлемі 10 миллиардтан асады. 80% жұмыс уже аяқталды. Оның ішінде енді тек қана станоктарға дайындайтын, оборудованияларға дайындайтын жерлері қалды. Станоктарды электрқамтамасыз жұмыстарымен уже жақын арада бітіруге дайындалып отыр. Екі аптаның ішінде біз бірінші станокты іске қосуға жоспарлап отыр. Оның ішінде енді біз ары қарай қалған санаттарды бастап кететін деп жоспарлап отырып. Тамыз айында алғашқы трансформатор дайын болады. Жыл соңына дейін электротехникалық өнімнің 1000-нан аса данасын құрастыру көзделген. Ал 2022-нің қаңтарынан бастап зауыт толық қуаттылығына көшеді. 12 айдың ішінде 13 000 дана тауар шығарады. Оның 98%-ын Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелік ететін мемлекеттерге экспорттау көзделіп отыр. Нәтижесінде жылына кәсіпорын 12 миллиард теңге пайда табады. Қысқасы, шаруа жоспарға сай жүргізілуде. Десе де проблема бар. Инвесторлар кадр тапшы мен бетпебет кездесіпті. Биыл серіктестік 120 адамды жұмыспен қамтуды көздеп отыр. Әзірге тек 33 маман алынған. Олардың дені жергілікті университет түлектері. Жақын арада оңтүстік болмаса батыс Қазақстанда осындай заводтарымызға жіберіп, бір өзіміздің өнімімізді қалай шығаратын көрсетуге жіберуге дайын тұрмыз. Одан кейін олар мамандар келіп, осы жерде шетелдік азаматтармен бірге әрбір станокты іске қосады. Сол кезде бір 70%-ын станоктың өзінің ісін меңгеріп алады деп үміттеніп отырмыз. Зауыт толық қуаттылыққа шыққанда тағы 180 маманды екі қолға бір күрекпен қамтымақ. Орташа жалақы көлемі 180 мен 200 мыңның арасын құрайды. Еңбеккерлерді ынталандыру үшін компания тағы бір механизм ойлап тауыпты. Өзіміздің жұмысшыларымызға биылдыққа бір ескі 40 квартиралық ғимаратты құрылыс жұмыстарын жасап, соларға беруге дайындалып жоспарлап отыр биылдыққа. Келесі жылға Партизанская Жабаева қиылысында 9 этаждық 104 квартиралық үйді көтеріп, оны да біздің өзіміздің жұмысшыларға беруге дайынбыз. Бұл жерде енді жалпы біз өзіміздің жұмысшыларымызды бір 5 жылға деп жұмыс істейді деп біз келісім шартқа отырып, пайызсыз үйді беруге дайынбыз. Соның өзінде техникалық білімі бар солтүстік қазақстандықтар аса ұмтылыс танытып жатқан жоқ. Серіктестік қазір еліміздің оңтүстік өңірлерінен жұмысшыларды іздестіруде. Білікті мамандар табылған жағдайда отбасыларымен көшіріп, пәтер кілтін қолдарына ұстатпақ. Инвесторлар қолға алған бағытқа мәжіліс депутаттары оң бағасын беруде. Халық қалаулылары өз еңбеккерлерінің жағдайын ойлайтын кәсіпорын көпке үлгі дейді. Өңірде жол бойындағы қызмет көрсетудің сапасын арттыруға мән беріліп жатыр. Петропавл-Жезқазған бағыты Есіл ауданына қарасты Покровка селосына бұрылыста орналасқан дәмхананы білетіндер аз емес. Алыс жолға шыққан жандар ас ішу үшін дәл осы жерге тоқтап жатады. Марат Жамбылов ауыр жүк көлігінің жүргізушісі. Күндіз-түні тауар тасып қала мен аудандар арасында қатынайды. Үнемі жолда, сол себепті үйдің тамағын қатты сағынады екен. Заезжаю в это кафе не в первый раз. Дәмхананың жанынан өткен сайын тоқтап тамақтануға кіремін. Себебі тағамдары өте дәмді, ал бағасы қалтаға қақпайды. Жүк көлігінің жүргізушісі ретінде 6 жыл жұмыс істеп келемін. Осы аралықта жол бойында орналасқан нысандар кейпінің жақсарғанын байқауға болады. Бұл дәмхананың да іші сырты едәуір оңалыпты. Сүрелері бос, сырты көнерген, едендері әбден тозған. Бұл дәмхананың 2005 жылдағы кейпі. Лидия Гарагүл мен күйеуі оны дәл осындай жағдайда сатып алыпты. Жөндеу жүргізіп, ғимаратқа жан бітірген. Бірақ жаңғырту жұмыстарын кәсіпкерлер жыл сайын жүргізетін көрінеді. Жорда бизнесмендер дәмханаға қабырғалас екі қабатты нысан тұрғызыпты. Біріншісінде қазақи нақыштағы асхана, екіншісінде мейманхана бар. Алдағы уақытта мұнда ана мен бала бөлмесі және банкет залы да орын теппек. Мы стараемся, чтобы клиентам нашим все нравилось.
Біздің мақсатымыз келушілерге барынша қолайлы жағдай жасау. Ісімізді өркендетуге инвестиция құюды әдетке айналдырдық. Құрылысқа қажет 30 миллион теңгені даму қорынан несиеге алдық. Қалғанын жеке қаражатымыздан үлестірдік. Мұнымен тоқтап қалмаймыз, сервисті әрмен қарай дамытамыз. Есіл аудандағы жастық шақ дәмханасы көпке үлгі, себебі трасса бойында қызмет көрсететін нысандардың мәселесі өңірде өткір тұр. Облыс аумағында олардың саны 130-ға жуықтайды. Алайда барлығын бірдей стандартқа сай деуге келмес. Проблеманы бір жақты етуді аймақ басшысы Құмар Ақсақалов аудан әкімдеріне жүктеді. Яғни іші мен сыртқы кейпі тәбет қаштыратын дәмханаларды қалыпқа келтіру қажет деген болатын. Облыста 400-ден астам мектеп бар болса, соның 56-сына күрделі жөндеу қарастырылған. Осы ретте Қызылжар ауданындағы Большая Малышка орта мектебіне 130 миллион теңге бөлінген. 46 жыл бұрын төселген ағаш еден жаңаланып жатыр. Үстінен ДСП мен жабылады, кейін линолеум жайылады. Осылай үш қабатты мектептің 3000 шаршы метрі өзгереді. Тек бірінші қабатқа плитка төселеді екен. Үшінші қабаттың терезелері ауыстырылған, қабырғалар тегістеліп жатыр. Кейін үстінен боялады. Маусым айының ортасында бастаған іске республикалық бюджеттен 130 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Жөндеу жұмыстары Доломит серіктестігіне сеніп тапсырылған. Полностью отделочные работы ведутся. Мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 30% тындырылды. Ғимарат ескі болғаннан кейін қабырғаларының бедері біркелкі емес. Оны түзейміз. Жөндеу шараларына 30-ға тарта адам тартылған. Атқарған жұмысымызға 3 жылға дейін кепілдік береміз. Большая Малышка орта мектебі 75-ші жылы қолданысқа берілген. 70-ке жуық оқушы білім алады. Жарты ғасырға жуық тарихы бар білім ұясында бұған дейін күрделі жөндеу жүргізілмеген екен. Соңғы рет. Ал бұл 8 жыл бұрын кіреберістегі терезелер ғана ауыстырылыпты. Проблема с отоплением. Бұрын жауын жауса төбеден су ағатын, қыстыгүні жылу құбырлары бітеліп қалатын еді, сымдарда ескірді. Осының барлығы жаңа оқу жылына дейін ауыстырылады. Әзірге жөндеу жұмыстары мектептің ішкі жағын қамтыған, кейін шатыр ауыстырылады, оқу ұясының алдына тас төселеді. Жалпы биыл облыс көлемінде 56 мектеп жөндеу көреді. Бұл бағытқа 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бейінді басқарма өкілдерінің айтуынша жөндеу жұмыстарының барлығы күрделі. В рамках программы Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 30-ға жуық білім мекемесін жөндеу жұмыстарына 3 миллиард 152 миллион теңге қаражат бөлінген. Ал облыстық бюджеттен 20-дан астам нысанға 1 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Сондай-ақ мектеп ішіндегі қазандықтарды сыртқа шығаруға 95 миллион теңге бөлу жоспарланып отыр. Жоспарға сәйкес барлық мектептердегі жөндеу жұмыстары тамыздың 25-іне дейін аяқталуы тиіс.